Сәлем достар, сіздермен мен дәрігер-педиатр Нағима Мәдениетқызы. Бүгін сіздермен остаточный кашель, яғни қалдық жөтел туралы әңгіме қозғайтын боламын. Қай уақытта остаточный кашель, яғни қалдық жөтел деп айтамыз? Бұл жедел инфекциялық ауруларды жұқтырып ауырғаннан кейінгі болатын жөтелді қалдық жөтел, яғни остаточный кашель дейміз. Не үшін остаточный кашель болуы керек? Өйткені жедел инфекциялық аурулармен ауырған кезде жоғарғы тыныс жолындағы шырышты қабаттар зақымдалады. Шырышты қабаттардың зақымдалуы бұл жоғарғы тыныс жолдарының тітіркенуіне алып келеді. Және бұл өз есебінде жөтелді шақырады. Бұл қалдық жөтелді қалай ажыратамыз? Қалдық жөтел уақытында мұнда интоксикация, яғни белгілері болмайды. Температура, тәбеттің төмендеуі, жалпы әлсіздік белгілері байқалмайды. Бала белсенді, көңіл күйі жақсы болып келеді. Жөтел сирек, әсіресе таңғы уақытта немесе түнгі ұйықтаған уақытта болады. Және бұл кезде жөтел құрғақ немесе аздаған қақырықпен болуы мүмкін. Қалдық жөтел қанша уақытқа созылуы мүмкін? Яғни қалдық жөтел, яғни остаточный кашель бізде ол 2 аптаға дейін созылуы мүмкін. Бірақ 2 аптадан көп болатын болса, онда міндетті түрде диагностикалық тексеруден өтуі керек. Емдеуді қажет ете ме? Емдеуді әрине қажет етпейді. Бірақ біз өзіміз организмге көмектесуіміз керек. Жиі сұйықтық ішеміз, аяққа жылы ванна жасау. Егер кішкентай бала болатын болса, емшек жасындағы, онда кеуде клеткасына массаж жасаймыз, тыныс алу жаттығуларын өткіземіз, таза ауада жүреміз, немесе бөлмені жиі желдетіп тұрамыз. Сонымен қатар қалдық жөтел кезінде ересек балаларда құрамында жалбыз және ментолы бар соратын таблеткаларды соратын болсақ, бұл сіздерге жақсы көмектеседі. Сіздермен мен Нағима Мәдениетқызы. Егерде менің айтқан кеңестерім ұнап жатса, қандай да бір пайдасын тигізетін болса, каналыма міндетті түрде жазылып лайк басып кетіңіздер.